Сәлем, достар! Сенімен бірге мен, Нұрсұлтан. Достар, бүгін мен әртүрлі андай найзалар бар ғой, бар ғой, біреу ақ соны бір 10 түрі бар менде. Соны сол модқа, сол 10 түрлі модқа, ішінде андай неше түрлі тағы да бір екі үш қару бар, соларды көрсететін боламын. Енді бүйте бергеніме ренжімеңіздер, әдет болып кетті аяқ асты. Так, онда бастайық. Қазір көрсетейін мен олар. Так, мына жерде, міне, бұнда мынау бар, мынау бар, мынау бар. Ең бірінші қызығы осыларды көрсетейін. Так, былай былай алып шығайын. Ал сіздер қазір мен осылай істеп жатқанда, сіздер бос отырмай, арнаға тіркеліп, жазылып кетіңіздер. Сол кезде алдағы уақытта осындай көп видео шығаратын боламын. Ал ендеше бастайын. Так, ең бірінші мынаны көрейік. Плюс 3D дейді, атайық. Хоп, мынау не пәле? А, ара бар ғой, ара шаққанда у бар ғой, сол ғой мынау, сол, сол. Ойбай, мынау әлгіге ұқсайды, бар бе еді? В общем, осындай мод. Сіздер жаңбыр жауға түсетін. Мынау біздің варден емес, өйткені біздің варденнің түрі бұндай емес. Так, мынаны алып алсам, кіріп кете ме? Ме, ме. Так, достар, а, ана, міне, деп. Қазір мен тағы да деп жіберейін. Ал енді келесі мынау не? Мобтар арасына көрейік. Ей, берейінші. Қарбыз не істеп отыр? Мынаны орап алды ма? Е, жоқ, мынау түйме бас қой. Только мен саған атайын. Тогда мында тұрмын мен. Мә, мына модты сіздер қалай көшірмейсіздер, айтыңыздар. Менің осы описаниеда телеграм каналым бар, сол жерден көшіріп ала аласыздар. Бүкіл модты сол жерге саламын. Кеттік, келесі мынау немене? Тоқта, мынау не? ТНТ дейді. Бүйте бер. Қазір, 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 келе тұр өзіме. А, жарды ма? Так, сен модқа, ай, мобқа көздеймін. Так, е, мына кетті. Так, мынау не? Мүйізді басын неме? Ойбай, мүйізді басын не, скелет қой мынау. А, тұра бер, бер, бер. Мынау не, қолына екі садақ ұстап? Черттарға дым істей алмаймын мен, черт. Қазір о мал. Так, бұның мобкасын алып көреміз. Е, моб, өте тупой сиыр, мал. Так, мал, мал. Ал, мынау не істейді өзі? Құдай сақтасын. Так, істемейміз да. Алдына атайшы. О, құдай, құдай оңдасын дейміз деп. Дай, мен әдейі істеп тұрсың ба? Эндер дейді. Тук, ойбай, а, анау сиырға барайын деп тұрмын. Өй, анау эндермен, түсіндіңіздер ма? Түсінгендер болса, комментарийға жазып кетіңдер. Бұл телепорт. Жарайды. Так, ана мүйіз бар, көзі. Дракон, дракон не істейді? Сөзімді қайталадым. Не істеп жүр, құдай? А, әлгі драконның күлгіні бар ғой, сол ғой. Так, мына жерде бір скул бірдеңке дейді. Мынау не, отыруға бола ма, нені? Тоқта. Е, мына модты точно көшіріп алыңыздар. Сіздерге айтайын, мына модты өзім де таңғалып отырмын. Так, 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 ойбай, тоқта, мынау мен ұша аламын ба? Прикинь, достар, мен ұшып жүрмін. Мынау выживаниеда керек қой. А, міне, міне, мына көктер толып жатыр ғой, көріп тұрсыздар ма астында? Сол мына секіріп ұшатынды басып тұрсаңыздар, көк толған бетте жіберіп қалсаңыздар, ұшады екен. Жақсы ұқтым. Прикинь, мынау жақсы екен. Енді келесілеріне кеттік. Давай. Мынау А, жоқ, мынау, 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 мынау. Болмай, анжелик болыпты. Аха, болды. Так, мына немене? Мұзға ұқсай ма, қалай? А, түсінікті. Давай, кеттік, кеттік, кеттік. Қайда, қайда? Отыра ма мында? Е, құлыншақ. Екеуін де өлтіре салайын ба? А, мұз ғой, мұз. Ой, мамаңа жақын, мамаң сені сұрап алуым керек. Ойбай, торнадо! Мені ала келеді торнадо. Уху. Видео не де уже бірақ мен қуам екен. Уахаха, уаха деп ұшамын. Қиын ғой мынау, да? Мынау не? Үй. Мама! Тоқташы, тоқташы. Е, қой. А, ойбай, оны ше, өйтіп шақырмайды. Да. Е, мынау шишка харам. Е, мама. Мынау кайф мықты ғой. Кайф, кайф, хочу. А? А! Бәле, түсінбей қалдым ба? Ол дейтін болды екен. Так, а мынау не? Жарайды. В общем, достар, осындай мод болды. Мына жерде енді бұлардың қабілеті жоқ ашылыпты. Жай ғана лақтыруға арналған. Иә, достар, бұл осындай видео болды. Ұнаса, лайк басып кетіңіздер, мен осылай лақтырады бұларды. Болды, басқа ешқандай қабілеті жоқ. Так, түсіне тұрыңыздар. В общем, сіздермен болған мен, Нұрсұлтан. Егер видео ұнаса, лайктарыңызды басып, подписчик басып кетіңіздер. Алла қаласа, 100 мыңға жетейік. Ай, 100-ге жетіп алайық, одан кейін мыңға, одан кейін 10 мыңға, одан кейін миллионға. Жарайды, сау болыңыздар.